Қонаев қаласындағы жекеменшік балабақша қызметкерлері екі айдан бері жалақысын ала алмай жүр. Аталған мектепке дейінгі білім беру мекемесінде құжат жүзінде 100-ден астам бала тіркелгенмен, 300-інде онда 60 бала барған. Заңсыздықтар анықталған соң балабақша жабылды. Ал ата-аналар әлі күнге дейін балаларының құжаттарын ала алмай дал болып жүр. Алматы облысындағы тілшіміз Ардағай Барлы әңгімелесін. Қонаев қаласындағы жеке балабақшада қызмет етіп жұмыссыз қалғандардың бірі Гүлім Ботабаева. Айтуынша, мектепке дейінгі білім беру мекемесінің басшысы оны жұмыстан шығарып жіберген. Мен бұл садикте 2018 жылдан бері жұмыс жасаймын. Оның ішіне медсестра да болдым, повар да болдым, тәрбиеші көмекшісі да болдым. Қазіргі таңда екі ай жалақымызды ала алмай жүрміз. 42-тің бас айында жұмысқа орналасайын десем, мені базадан шығармаған. Соның кесірінен мен жұмысқа тұра алмадым. Осындай шағымдарын алға тартқан тәрбиешілер жеке балабақшаға барып, директор мен меңгерушіні орнынан таба алмады. Ұялы телефондарына қоңырау шалып еді, ешкім жауап бермеді. Қонаев қалалық білім бөлімі мен прокуратура қызметкерлері осы оқиғаға қатысты тексеріс жүргізіп, бірнеше заңсыздықты анықтады. 20 тамыздан бастап балабақша жабылды. 60 ата-ана аталған жеке балабақшадан балаларының құжаттарын ала алмай дал болып жүр. У меня ребенок ходит в Бэби-Сити один садик. Менің балам Бэби-Сити бір балабақшасына баратын, жабылып қалғалы бері құжаттарын ала алмай жүрмін. Басқа балабақшаға орналастыру үшін медициналық кітапшасы керек. Бұл менің ғана емес, барлық ата-аналардың басындағы жағдай. Бізге көмектесулеріңізді сұраймыз. Қалалық прокуратура тексеріс ашады. Сол тексерістің нәтижесінде 381-ші бұйрық талаптарына сәйкес келмейтіндігі анықталды. Сол себепті маусым айынан бастап қаржыландыру тоқтатылды. Бұл оқиғаға байланысты қандай шешім қабылданары әзірге белгісіз. Сол себепті жеке балабақша қызметкерлері мен ата-аналар жергілікті атқарушы билік өкілдерінен көмек сұрап отыр. Ардағай Барлы, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөңкешев, хабар, Алматы облысынан.